Бүгін облыстық Қызылорда телеарнасының көрерменмен қауышқанына 33 жыл толды. 1991 жылдың 30 сәуірінде сыр жұртшылығына алғаш рет хабар таратқан аймақтың басты арнасы үздіксіз жұмыс істеп келеді. Тәуелсіздіктің төл құрдасы Қызылорда арнасының қорында талай тарихи оқиғалар қатталып, дәйекті деректер сақталды. Ал аймақ айнасының бүгінгі бейнесін жас тілшінің көзімен. Телеарна тәрбие құралы, көрермен көкжашық арқылы ұлттық құндылықтарды, салт-дәстүрмен әдет ғұрыпты, санаға сілкініш жасайтын ойлы дүниелерді жадына тоқиды. Елдің даму жолында ерен ісімен үлгі болған еңбек адамдарын, түрлі саланы өрге сүйреген азаматтарды, қоғамдағы жылт еткен жаңалықтың телеарна эфирінен танып, біліп отырады. Үлкен масштабпен қарайтын болсақ, жалпы әлемдік медиа, оның ішінде дәстүрлі медиа үлкен машақатқа қалып отқан. Өзіміз білеміз, ол яғни интернеттің дамуы, желінің келуі, басқа да осындай себептермен дәстүрлі медианың өзінің көрермені аудиториясы азайып кеткені анық. Дегенмен де сол машақатты машықпен, дағдымен жеңуге болатынын біз барлық медиадан көріп отырмыз және оны аймақтық өзіміздің телеарнада да барынша пайдалануға тырысып жатырмыз. Жаңа тенденцияларды, жаңа дәстүрлерді енгізіп, біз үшін, дәстүрлі медиа үшін көрерменнің ойын, фидбагін дейміз ғой, енді пікірін білу өте маңызды. Мүмкін эфирде бұрынғыдай енді кері байланыс алу қиын шығар, дегенмен әлеуметтік желі арқылы біз біліп отырамыз. Тек қана біздің Сыр өңірі ғана емес, республика көлемі, тіпті кейбір шетелдегі қандастарымыздың да біздің бағдарламаларымызда, YouTube-тағы болсын, біздің аккаунттарымыз арқылы көріп отырғанын көріп отырмыз. Сондықтан бұл бізге тек қана мотивация береді. Құрметті қызылордалықтар, бүгін сәуірдің 30-шы жұлдызында Қызылорда облыстық теледидары өзінің алғашқы хабарын бастайды. Қызылординское телевидение начинает свою первую передачу. 30 апреля 1991 года можно смело назвать днем рождения нашего областного телевидения. Ал бұл осыдан 33 жыл бұрын сыр жұртшылығына ұсынылған алғашқы кадрлар, телеарнаның алтын қорында сақталған бейнематериалдар әр жыл сайын жұртшылықтың жадына жаңғырып, арнайы топтама ретінде көрерменге жол тартып келеді. Аймақтың басты арнасында әртүрлі жастағы көрермендерге арналған түрлі ток-шоулар, ойын-сауық және танымдық бағдарламалар, қоғамдық саяси, ақпараттық сараптамалық хабарлар мен жаңалықтар күн сайын көпшілік назарына ұсынылады. Мұның барлығы шығармашылық ұжымның бірлескен еңбегінің нәтижесі. Уақыт талабымен үндескен телеарна жаңа маусым сайын көрерменнің көңіл түкпіріндегіні дөп басып, қоржынын жаңа бағдарламалармен толықтыра түсуде. Мәселен, Құдайы қонақ хабары Құдайы қонақты қарсы алған ауыл адамдарының шынайы болмысын көрсетсе, Анықтаймыз, Пайдалы подкаст, Қызық орда, Қоңыр әңгіме, Еңбек адамы хабарлары әр саладағы өзекті мәселелерді қозғап, ел аузынан шыққан есті сөз, өрелі ой, келелі кеңесін көрерменге ұсынуда. Телеарнаны көрерменге тұрақтарды көрсету үшін бірнеше факторлар бар, істеудің әдістері бар, ол желіні дұрыс пайдалану, жаңа технологияны барынша қорықпай енгізу. Осы мақсатта біз алдағы уақытта үлкен-үлкен жобалар жасағымыз келеді. Ол мысалы Қызылорда экзибишн, яғни экспедиция жасау, осы сығанақтан бастап, Сауранынан бастап, Аралға дейінгі аралықта осындай теле Discovery уақытындағы осындай теле өнімдер, яғни бұндай өнімдер, жобалар халыққа көбіне есінде қалады, жеке-жеке орындалғаннан көрі. Одан да бөлек деректі фильмдерге мән бергіміз келеді. Оның барлығы айналып келгенде күнделікті бар, күнделікті жоқ бітетін шаралардан көрі тарихқа қалатын, тарихқа осы Сыр еліндегі барлық мәдени рухани дүниелерді кейінге қалдыру мақсатында жасап жатқан бір шаралардың бірі. Сондықтан әрине жаңа медиа ол топ бастап тұрғаны анық, дегенмен де біздің дәстүрлі медиамыз, эфиріміз ол ешқашан өзімізше өлмейді деп ойлаймыз. Соған қызмет ете беруге барлығын шақырамын және әріптестерді осы мерекемен құттықтаймын. Ал жаңалық жауынгерлері жыл көлемінде түрлі тақырыпта бейнематериалдар әзірлеп, аптап ыстықта ызғырық аязға қарамастан оқиға орнынан тікелей эфирде ақпарат таратып келеді. Бүгінде қоғамның жаңалықты әлеуметтік желіден қабылдауы қалыпты жағдайға айналып барады. Ақпараттың аққарасын сүзгіден өткізбей, сан соғып, тіпті айыппұл арқалап жатқандар да бар. Осы тұста телеарна тек эфир уақытымен ғана шектелмейді. Сонымен қатар аудитория сұранысына сай әлеуметтік желідегі түрлі қосымшаларды қатар дамытып келеді. Бұл ең бастысы көрерменді нақты әрі шынайы ақпаратпен қамтуға жасалған қадам.
Айжамал Маратова, Бауыржан Қожамұратов, Тархан Тоқсет, Қызылорда телеарнасы.